осы дзюдоға қатысты бір қызықты жағдай бар. Жапон жекпе-жегінен, жапон жігіттерінен кейінгі кезде біздің жігіттер басым түсіп жатыр. Яғни аз уақыттар алдында қарқынды дамып кеткен. Бұл мәселе мені де қызықтырды. Арнайы осы спорт залға келіп, шамам келгенше спортты ішінен көремін және көрсетемін. Армысыз. Қазақ жігіттерінің жапон жекпе-жегін осыншалық жеңіл әрі жетік меңгеріп жатқанында ешқандай таңданар дүние жоқ. Өйткені дзюдо 70% қазақ күресіне ұқсайды екен. Яғни әдіс тәсілдері, ұпай санауы және жалпы пәлсапасы қанымызға әбден сіңіскен деуге болады. Сондықтан шығар, қазір елімізде дәл осы спорт түрі қарқынды дамуда. Кейбір ақпарат көздері 20 мыңға жоқ жерлесіміз дзюдомен айналысатынын айтады. Ал соңғы олимпиада олардың санын одан сайын арттырары анық. Сырттай қарағанда жеңіл әрі таза спорт сияқты болғанымен дзюдоның ішкі тәртібі аса қатаң. Ал жарақаттары тым ауыр. Соны біле тұра мыңдаған жас өрен мынадай шағын залдарға келіп жатыр, келіп жатыр, келіп жатыр. Себебі өзім жаңағыдай 5 жастан бастап айналысамын. Тек қана білмеймін, туа сала деп айтуға болады. Себебі мысалы әлі мектепке бармай ақ татамидің үстінде аяқ басып жүрдім деген де болады. Ондай нәрсе жоқ әрине. Әр спорт қиын, бірақ маған дзюдо өте қатты ұнайды. Дзюдомен мен өмір сүріп жүрмін деп айтуға да болады. Мысалы дзюдосыз дзюдо ол менің күнделікті өмірім. Дзюдо в Казахстане очень популярен. Расымен де, қазір дзюдоға деген қызығушылық өте жоғары. Сәйкесінше келіп жатқандар қатары өте көп. Тіпті кейбір республикалық додаларда 600 адамнан кейін тіркеуді тоқтатамыз. Өйткені екі күннің ішінде осыншама адамнан үздікті анықтау мүмкін емес. Бұл енді ең алдымен мемлекет бөліп жатқан көңілдің арқасы. Бұған қоса конфедерация мен федерацияның еңбегі бар. Осының нәтижесінде отандық дзюдоны жоғары деңгейге шығардық. Такого рода республиканские чемпионаты. Бұл балалар жаңағы мына дәреже көрсетіп қан балалар олар жастар арасында көрсетіп жатыр ғой. Например, әр баламен былай айтсақ, жастар арасында мына Смағұлов болсын, Жұмаханов болсын, басқа да балалар болсын, Сметов, Елдос болсын. Олар жастар арасында көрсетті. Имашев, Айбектер жаңағы жастар арасында көрсетті. 8 жыл уже мына былай айтқанда мен қолымда келе жатыр ол балалар. Енді арды да алып кетеміз оларды. Тек Қазақстанда ғана емес, жалпы әлемде де дзюдоның дамуы өте жоғары деңгейде. Тіпті атақты Голливуд режиссері Гай Ричи немесе Германия канцлері Ангела Меркельдер де осы спортты өміріне серік қылып жүр. Ал түгелдей алғанда татамиде жаттығатындар саны 30 миллионнан асады. Яғни бұқаралық сипатта футболдан кейінгі екінші спорт түрі. Ал кәсіпқой тұрғыда Жапониядан бөлек Ресей, Бразилия, ақш сияқты елдерде жақсы орныққан. Бұлардың қатарына Қазақстанды да нық сеніммен қосуға болады. Өйткені соңғы әлемдік додалардан, оның ішінде халықаралық чемпионаттар, гран-прилер, тіпті олимпиадаларда бар, бірде біреуінен жерлестеріміз құралақан қайтқан жоқ. Әрине, оның негізінде мен сияқты әуесқойлардың шексіз қызығушылығы жатыр. Менің әдегеннен дзюдошы болам деуім бекершілік екен. Бұл үлкен спорт және адамдар оған өмірін арнайды. Сондықтан бапкер алдымен маған осындай қарапайым жаттығуларды жасауды тапсырды. Келесі кездескенше сау болыңыз.